Алдын сабақта жүгеріді қысқаша көргеміз. Осы сабақта мына Ради деген менен және Unload деген екі функцияны көреміз. Window төшкі Unload Load деген бар функция осыған да жазуға болады. Яғни console log window load еттік. Яғни window spot дейік. Яғни load деген осы терезе бүкілдей спот деген сөз. Ал енді мынаны біз былай жазып жатырмыз. Бұдасында jQuery деген jQuery-дің entity-і содан кейін jQuery document осының радия. Bu da funksiya yazılat. Şimdi callback funksiyasını yazamız. Sosun console log document ready dik. Yani document dayın baltik. Sosun korek. Admin kaysi dedik. Console'da görüyoruz. Да көрінбейт. Мен жерде не себептен көрінбейт? Өйткені мынау бұрынғы яғни jQuery-дің әзіргі 3.0-дан кейін мынау шығарылып тасталған. Әзір мынандай функция жоқ. Бірақ мынау бірде 12 дегеннен ары қарай бар болатын. Бұны қай кезде қолданамыз дегенде осыдан төменгі нұсқаларында қолданамыз. Бұл Internet Explorer, яғни Internet Explorer AI, одан кейін көптеген браузерлерге, яғни осы торшолғыштарға барлығына істейтін сайт жасаған кезде сол кезде осы нұсқасын істетеміз. Ал енді әзіргі нұсқасы 3.5.1. Осы кезде мынау жоқ. Содан кейін әзір мынан төте жаза береміз. Мында document ready дейді. Яғни біз жазғанымыз шықты. Бұл қай кезде істеді дегенде мына документ бүкіл келіп болған кезде біз window unload дегенде функция деп бұрын істегеміз. Мында бірінші рет документ ready, екінші рет window loaded дейді. Енді мынан орнын алмастырайық. Мен бірінші орынға қойып тастайық. Қайсы дейді? Алдымен не документ ready, одан тағы да window loaded дейді. Алдынан орнымен байланыс жоқ. Не себептен дегенде document ready деген қай кезде істейді деген кезде алдымен осы біз бетке осы сұраныспен кірген кезде алдымен мына HTML тәгтері, яғни мына style пәлен түген body ана мына деген сияқты осылардың барлығы, яғни HTML-дің құрылымы келіп болған кезде мына document ready state. Ал window loaded бұл қай уақытта state? Бұл осының ішінде мысалы сізде сурет, одан тағы басқа нәрселер барлығы бар болған кезде, соның барлығы бүкілдей түсіп болған кезде, мына барлығы түсіп болған кезде сол кезде state деген сөз.
osu ekeuniñ parkı. Yani burun jaña körsötkenimizdey bulay jazsak da bolat. Biz azır bulay jaza turayık. Window load dep osulay istete beretinbiz. Al mınau 3D nöldön keyin bunu şartıp tastagan. Sonduktan bul jok. Mine katelik çıkat. Yani ustalmagan type katelige deyt. Yani event'tin index of degeni funksiya emes deyt. Yani mına load degen funksiya emes deyt. Bunu alıp tastayık. Және мынаның мынадырдан артықшылығы қайта-қайта істете беруіңізге болады. Ал мына window dot onload дегенде бір рет істетесіз. Енді осының біздің жазған осылардың ішінен алдымен селекторлардан бастап танысайық. Өйткені biz bilemiz altında JS ötken kezde de document bulay taldağan bolatın biz document query selector oslay taldağamız odan keyin document get element by id degen diyorumuz. Bu da funksiya, odan document get element elements by class name degen mende alğamız. Odan keyin document get elements by name get elements by name dep alğamız. Odan tağı da biri var documents document get elements by tag name degen. En köp koldanılatındar osu bolatın. Осының ішінде ең көп қолданылатыны мынау. Яғни мынау жаңа шыққан, бұрын мынау жоқ болатын. Бұл ең соңынан шыққан. Ал мынадар бұрыннан бар. Бұнда сол query селекторда көп браузерлер қолдамай алады. Бұрынғы нұсқаларында, ал жаңа нұсқалары негізінен дәлелдей барлық қолдайды. Өте көне нәрселерді, яғни көне жазылған сайттарды істеген кезде негізінен jQuery істетіледі. Және jQuery-дің бұрын көне нұсқасы 1.12 деген 1.12 деген сияқты, содан ары қарай 1.11 деген сияқты нұсқалар істетіледі. Ал енді мен жерге сол селекторларды jQuery-де қалай талдаймыз. Item deyik. Item class var. Yani ID boyunca ID deyik. Class deyselik. Dedi. Odan giyin. Tağı bravo. SRC teng деп керек. Бұған add қояйық. Бұған Google жазайық па? Жоқ, төте біте салайық. Index HTML дей салайық. Anchor dey salayk. Munda class ode mundan jazılmay qaptı. ID nagan ATTR dek attribute odan keyin tağı
диэби жазайк. Болган data custom дейса дайын, яғни өзіміз мен жерге не жазсақ та болады. Осыған custom дейса дайық. Осыны ATTR тен custom дейса дайық. Да, осылай осыны jQuery-мен талдап көрек. jQuery-мен былай талдаймыз. Document ready деп жазып алайық. Алдымен жазбай істеп көрейік. jQuery деп жазсақ та не мына доллармен жазсақ та болады. Яғни jQuery-мен былай жазамыз. Біз доллармен жаза берейік. Бірінші класты талдайық. Класты мына CSS тағымен опықсасы жаза береміз. Осының CSS-ын жазайық. CSS-қа бірінші property-дің аты, яғни color red дейсілайық. Міне талдап алып тұр, яғни реңі қызыл. Ал енді бұны менен енді ID-ін талдап көрейік. ID-ді оқсыз жаза береміз. ID-і ID болғанның CSS-і осыған background-ды background color деген не? Осыған рөт берейік. Міне, оны да жаздық. Енді attribute бойынша талдаймыз. Оны былай талдай салуға болады. Яғни бұда CSS пен оқпықсыз әшіреп дегені бар болса болды. Осыған айтайық CSS. Яғни бұл жалғаным. Бұған текст decoration деген бар болатын. Осыған red дей салайық. Онда анау жоқ болып кетті, қызыл болып. Text decoration нан дей салайық. Нан десек жоқ болып кетеді, және тағы да CSS-ті бұлай жаза беруімізге болады. CSS color indigo дейік. Міне indigo өзгерді, black өзгеріп тастайық. Қараға болмайды екен, өз қара болып тұр ғой. Біз сары өзгеріп тастайық. Міне сап сары болып шықты, сіздерге көрінбей қалған болу керек. Orange дей салайын. Және тағы былай жазуға болады атрибьюттарын. Data custom дегені тең болады custom деген. Бұл неге былай шығып болды деген кезде, біз сыртындағыны мынаны өзгерте салсақ болды. Осының CSS-іне былай бере салайық. Бұғанда color бере салайық. Color red дей салайық. Яғни қызыл. Міне мынанда бүйтіп тауып алды. Осылай қарай іздеп таба бересіздер. Селекторлары міне өте қарапайым. CSS селекторларын төтесте де бересіздер. Оны міне CSS деп былай қарай, соның ішінде CSS-тің
selektorları burun kalay taldavuş edik, solay talday veresiz. Mine class element ana mına dep tipte mınanın içindeki mınau dep de taldavga bolat. Yani mınagan aytayık. Item osunun içinde child осындай болсын. Осыған хай деп қояйық. Наған айтым емес. Parent дей салайын. Содан міне қараңыз, хай деп тұр. Содан мынаны былай талдайсыз, міне. CSS пен no process. Классы parent болған, яғни классы әке болғанның ішіндегі классы child yani bala degen bolgan osunun CSS'i color'ı jasl deyik. Green ne jasl boptur. Talda öte karapayım. jQuery'din selektorları mine osılay. Енді біз each деген функциясымен танысайық. Яғни each деген функция бар, немесе былай жазсақ та болады. jQuery each деген. Онда біз алдымен бір UL құрбалайық. Яғни ретсіз UL. Осын ішіне ли құрайық. Лиден 6 болсын. Сосын бұның барлығына айтым. Декте мынаған 1 2 3 4 5 6 дейік. Содан көрек бұн жақты. Мында алтау шықты. Содан кейін бір жерге CSS жазсақ, style деп жазамыз да, содан кейін UL-ге айтайық. List style нан деп тастайық. Не барлығында жоқ болды және лидерге padding керек. Ас үстіне 10 пиксел, оң солына 15 пиксел, background color керек. Бұған нан керек те реңін аппақ тастайық. Реңіне одан да басқа рең керек. Қара алтын рең. 58, 58, 58 деп беріп қояйын. Мында мынандай болды. Және текст line center тексттердің ортасына туралап тастайын. Border bottom 1 pixel solid. Бұған да рең берейін. CCC деп беріп тастайын. Мұнда осылай болсын. Содан кейін осы лидерді біз енді айландырайық. jQuery менен талдаймыз. UL-дің ішіндегі лидерімізде. Содан осы лидерді for each деп each деп айландыра салуымызға болады. Бұған бір callback функциясы жазылады, яғни міне fancy дейді, индекс және элемент дейді. Біріншісі function,
Sonuçta birinci parametre indeks, ikinci parametre element deydi. Yende aytayık elementin burun style'ı osunun background'ı color deyip sitip özümüz yazatımız sitip yazı kürük background color ten Bırakım yazıp kürük. Ne mi nasıl baylanıp kettir? Yani rengi bılay özgürüp kettir. Onu bılay yazıp da bulat. Ne kaytadan kalpına keltir bulayık. Osunu Almen elementi taldayımız. Bunu jQuery objektini aylandırıp alamız. Sodan keyin osunun CSS'ı de bostay jazı versek bolat. Background color yani adettegi CSS jazgandai jazı beremiz. CD. Mine oksas özgörüp tur. Sodan keyin aytayık. Indeksine qarap taldoo jasayık. Eğer индекс 2-ге қалдыққа бөлген кезде қалдығы мән бар болса, яғни мән бар деген сөз 1 деген сөз ғой. 1 болса, анандай болсын да, басқа кезде іштен істемей қойсын. Міне, екіншілері, яғни міне жұптары, жұптардың реңі анандай болды, тақтардың реңі мынандай болды. Және мынаны элемент дегенді өшіріп тастап, төте this деген арқылы істеуге болады. This дейсіз да оқысасыз міне. Істей береді, яғни мына this деп жазғанымыз jQuery-дің ішінде this деген осы each-тің ішінде мынаның артындағы элементке тура келеді. Ал jQuery объектінен басқа мына JS-тің өзінде болса, мынаның ішінде li-ге тура келеді. Оны былай жазуға болушы еді. Style осының color-ы реттік. Міне, this деген элементке тура келеді. Осылай өзгертуге де болады, немесе jQuery объектін айландырып, jQuery-дің функциясын істетуіңізге болады. Өзіңіз қалауыңыз біледі ол жағын. Одан кейін мысалы біз былай жазуымызға болады. Мысалы CSS background color мынандай және сіздің яғни осы элементтің CSS-нің color red деп жазуымызға да болады. Яғни қызыл міне барлық істеп тұр. Ал jQuery-дің тағы бір ерекшелігі бит бірін артынан бірін жалғап жазуыңызға да болады. Яғни ұқсас міне. CSS мынандай және тіпті бит жаза бересіз. CSS тағы немене жазайық? Border bottom 1 pixel solid red деп жазып тастайық. Міне осылай тіпті жаза беруіңізге болады. Және CSS-ті тағы былай жазуға болады.
Mınandai object ретінде жазуымызға болады. Яғни background color мынандай деп. Және color red деп. Мында өсіп жаза беруіңізге болады. Оның астына тағы border bottom 1 pixel solid red деп жазсак, біз 10 pixel solid red деп жазсак, мында осылай бір нәрсені бірін өсіп жаза беруімізге болады. Оның артына тағы add tier attribute, яғни класс деген атрибютіне былай беріп тастауымызға болады, яғни item дейік. Міне қарайық, ul class item деп тұр. Осылай жазуыңызға да болады, және немесе add класс деп тағы да класс қосуыңызға болады. Класс name, не қарап отырсаңыз, add класс деген кезде класс name келу керек. Item event деп. Item ат деп жазайық. Керек. UL міне қосыла береді. Оның артына тағы да add class деп жаза бересіз. Item hi деп. Мысалы міне қарап көрейік. Міне жазылып жатыр. Немесе мынаны біреуінің үстіне төте жазсаңыз да болады мында. Сосын мынадарды бүйтіп бір формаға келтіріп қояйық. UL мында дұрыс келіп тұр, өстіп жаза бересіз. Бүгінше осылай болсын. Қалғанын келер сабақта өтейін. Өздеріңізде осын жазып, зерттеп көріңіздер.